жастар кез келген елдің болашағы болғандықтан жастар мәселесіне әрқашан байыппен, байсалдықпен қарау қажет. Енді жастардың әрине албырт шағында кейбір нәрселерді ақ-қарасын ажырата алмай қалуы мүмкін, сүрініп кетіп өмір бойы опық жейтінде жағдайлар болады. Әсіресе мына дін саласында шынымен де бүгінгі уақытта екі шоқ бір қарамаса өте нәзік өлшемдерден мүлт кетіп қалу әпсәтте. Сондықтан жастарға мына ақпараттық насихатты күшейту керек. Жастар бүгінгі интернетпен өмір сүріп жатыр. Ғаламтормен, мына әлеуметтік желілермен өте етене тығыз өмір сүріп жатыр. Сондықтан жастардың қай жерден сусындап жатқанына, қай жерден мәлімет алып жатыр, міне осы жақтағы мәліметтерін дұрыс ақпарат беруге. Қате ақпарат алған жағдайда ол мәліметтің, жай елбасымыз ішкі сүзгі туралы айтып кетті ғой, міне осы ішкі сүзгі ол әрқашан жұмыс істеу керек. Осы жастардың ішкі сүзгісі, ақыл таразысы әрдайым кез келген мәліметті сол күйі қабылдамай, ақылға салып, тіпті егер болмай баратса кәдімгі сенімді дін мамандарына сұрап, немесе мешіт имамдарына сұрап, осы мәселенің ақ-қарасын ажыратып қабылдауына жағдай жасау керек. Және де жастардың арасына тіке кіру керек, жастармен араласу керек. Өте ресми кездесулер ғана емес, бейресми кездесулерде жастармен ұйымдастыру керек. Елімізде дұрыс кітаптар шығару керек. Осы өзіміздің ханафиттік сенімдегі барынша жастарды дұрыс бағдар беретін сараптамадан өткен кітаптарды біз көбірек жастардың арасында насихаттауымыз керек. Дін мамандарының бүгінгі күні жастармен кездесіп жүрген және жастардың өздерінің сұрақтарын емін-еркін қойып жүргені, бұл жағдайлардың барлығы да жастардың дұрыс сауаттануына, дұрыс мәлімет алуына үлкен жағдай жасайды. Сол себепті жастарға жасалатын жұмыстардың ауқымы кең. Қате пікірде жүрген жастар болса, оларды қайтадан дұрыс жолға келудің жолдарын біз әрдайым қарастыруымыз керек.